Бүгін 24 октябрь 2022 жылы Тоғыстар райондық сотында біреуінің меншік мүлкін босатып беру бойынша выселенияға мен арыз жазғам. Бүгін да Тоғыстар райондық сотында қалыстық болмай, арғандай шылтолар менен дағы сот процесін арысқа жылдырышты. Мен дайым ошы Тоғыстар райондық сотына ичим чықпай келген, дағылы ичим чықпайды. Бұлар мыйзамды ұрып тойнышпайды, қалағандарын қылат, қашасын шығарат. Өзімді өзім білем, өтігімді төргілем деген мыйзамда бұлар өздері жеке мыйзам алышқанда. Біреуінің 7 жылдан бері жеке меншік магазин босатпай келе жатты. Сатып алу келісімінде қолдары тұрат. Кадастр мемлекеттік ишканасында қатталған, кімді меншік екендігі. Бірақ ошоға қарабастан Тоғыстарның мұрынқы начальник мырзасы Сауырқанов Танылбек Ауыл Қасымовтың тоқолу бийлик жүргізіп келген. Ошол бийлигин азырда жүргізіп атат. Биринчи жолу сот жакка көчүп келгенде Бакбуркан деген сот, Бердибаев деген сот келгенде биринчи ошол Бирета Жусуеванын үйүндө жашаган эки ай. Анан ошол жашаган акысын төлөп бериш үчүн ошолор тарапка чечип берип атат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу президентибиз, урматтуу башкы прокурор, урматтуу жогорку соттун төрагасы Замилбек Курамаевич, конца концов бизде качан мыйзамдуулук орнойт я? Бизде качан деген качан мыйзам иштейт. Качанга чейин биз акмак болуп жүрө беребиз. Токтотуш керек мындайдычы. Тарзан мен. Ким тыялат экен? Ушинтем мыйзам бузулган жерде дайыма чыгарат. Эмне мыйзам бузулуп атат? Бузулмады. Азыр сиздин деле мыйзам сиз да бузуп атасыз. Эмнени бузуп атам? Аз мен бир нерсе кылсам. Пожалуйста.